Ассаламағалейкум YouTube көрермендер. Бүгін бізде сұхбатта Нұрлан мырза қазіргі жаңа технологиямен осы қазір Каспий, Wildberries десе елдің бәрі шулайды ғой. Соның ішінде маркетплейс Қазақстанда қандай Wildberries, Каспий, Халық маркет, сату, OLX маманы сонымен сұхбат жүргізетін боламыз. Өз-өзіңізді таныстыра кетсеңіз, Нұрлан. Рахмет, Бекзат мырза. Есімім Нұрлан. Қазіргі уақытта маркетплейстерде товарный бизнеспен айналысып жатырғанымызға 1-2 жылдай болып қалды маркетплейстер. Оның ішінде сату, OLX бар, Каспий бар, Wildberries бар. Соның міне Озон ақырындап кіріп жатырмыз. Мынандай сұрақ. Осы мысалы интернет бар ғой, осы интернет алаңына қашан келдіңіз, қай уақыттан келдіңіз? Интернет әлеміне өзім кіріп келгенім 2014-тен бастап қызыға бастадым. Негізі сырттай қарап, жаңағындай кішігірім курстарды, ютубтардан қарап, сөйтіп қызығып кеп, өзім стройка саласынан шыққам. Ақырын өзімді де со жаққа бұрып сөйтіп келгем ғой. Бұған кіргенім 2018-ден бастап өзім Алиэкспресстен сауда жасап, содағы тауарларды OLX-ті сатумен бастағам 2018-де. Кішігірім микрофондардан, петличный микрофондардан. 300 теңгеден алып, алғашында петличный микрофонды OLX-тан 3,5, 3,000, 4,000-дардан сатып. OLX арқылы? OLX арқылы о кезде. Ал оған осыған мысалы OLX сату кезде жаңа Алиэкспресстен сатуға не түрткі болды, не нәрсені көрдің, или бір нәрсе көріп қалды ма? Оған мынандай нәрсе түрткі болды. Негізі YouTube қарап жүрген уақыттарым, жаңа өзім қызығатын нәрселерімде микрофон өзім осы саладан неткеннен соң, енді бәрібір қарадым, мына қаржылық жағдайда бәрібір стройкада істеп жүрген адамдар біледі. Постоянно бір зарплата, сол қиын болады ақша нету. Кредит бар, аренда бар, анау бар, мынау бар. Бәрібір основной түрткі ақша жетіспегеннен кейін мен нені дополнительный доход сатудың жолын қарастырдым. Оған маған именно қарасам Каспий деппін, жаңағы Алиэкспресс түрткі болды. Арзан тауарлар көп екен, бір 500 теңгеден, 300 теңгеден басталатын. Менің ситуацияма келетін. Ресейліктерден көрдім, олар дәл солай өзінің Авито деген сайты арқылы сөйтіп жасап жатқан екен. OLX-тан ақырын бастадым сол кездері. О кездері енді бизнес бастау деген нелер барды ғой, Ахмет. YouTube каналдарда. Осылардан көріп, ақырын сырттай қызыға бастадым. Сөйтіп бастағам ғой. Ал өзің сол Ахметбек Нұрсұлы сондай курстарға барып үйрендің бе? Или осыны өзің үйрендің? Мен YouTube'тан қарадым көбін. Сол Ахметбек Нұрсұланы көбінесе мен технический жағымен, сол психологик жағынан мен көп психологик сабақтарына бизнеске өзіңді дайындау. Мысалға өзімнен ұялшақтық көп болған, адамдарға бірден мәмілеге кірісіп кете алмайсың. Көп деген менде сондай мен тоқтатып тұратын нәрселер болды да. Біреумен сөйлесіп ұялу сондай нәрселер болғаннан кейін Ахмет Нұрсұлан көбінесе жаңағындай сабақтарын, психологик сабақтарын нететін едім. Қарап. Солар арқылы бірінші үйрендім. Техникаларына жаңағындай основной технически үйрететін, қалай қосу керек, қалай көтеру керек деген нәрселерді арнайы курстардан үйрендім. Уже 2014-тен берсе келесің, нақты 2018-де бастадым. 2014-те бастап көре бастадым. YouTube-қа келіп көре бастадым. Жаңағындай программалар жасап жүрдім о кездері. Қызығып жүрдім да. Сырттай WordPress, Joomla деген солар арқылы сайт жасау. Соған қызығып, сайттарды OLX-та қойып, бір парақшалы лендинг дейді ғой. Сондай нәрселер жасап беремін, визитка сайттарды жасап беремін деп 2004-тен бастап үйрендім, бір курстар сондай. Услуга қызметімен айналысып жүрдім. 20-25 мыңнан кішігірім сайттарды жасап беру. Сондай мен айналысып, ақырындап товарный бизнеске өткенім. Сол 2014-тен бастап. Керемет. Осы 2018 сосын Каспийге қалай келдің, және OLX-тен Wildberries-ке қалай келдің? Каспийға келуім, мысалы, OLX-та көп деген қиындықтар болды ғой біздерде. OLX-та қандай қиындықтар болды алып сатуда? Мысалға, Қытайдан аласың, Қытайдан алғаннан кейін тауарыңды, о жерде доставка деген қиын мәселе. Мысалға, Шымкентке, Қарағандыға, басқа қалаларға жіберу үшін пойыз арқылы, автобус арқылы жіберу керек. Мәлім бір Қазпоштаның өзі де
өзіне де жіберсең 14 күн 15 күн кейде созылып кететін. Доставка проблема болды. Кейін ол жерде сөйлесіп сату керек. Сөйлесіп сатқан жерде өзің сатып жатқан товарының бір нәрселерін түсінбесең, соған болады, жақсы товар болса да отказ болып кететін еді. Жөндеп түсіндіре алмасаң. Жөндеп түсіндіре алмасаң отказ болып кетуі мүмкін еді. Екінші жағы үшінші жағы гарантия жағы біздер бере алмайтын еді. О жақтан тұрып клиент бірінші қолыма товар келіп түссін, кейін ақшасын төлейін. Біздер оған сенбейміз. Бірінші ақшаңды сал, осындай гарантия беретін бір не болмады ортада. Осыдан кейін мен осы бизнес жасап жүргенде мен бір досым айтып қалды, қазір Каспийдан ол барахолкада қазірде B2B бизнеспен айналысады. Оптом товар алып кеп, оптом сатады бизнестен бизнеске. Сол досым айтып қойған, менен қазіргі уақытта Каспийда сатып жатыр, менен товар алып деп. Сөйтіп, мен бір-екі рет оған дейін запрос жіберіп көргем, Каспийда 2019 жылдар тек тоғылар ғана кіретін еді. Мен ИП едім. Сөйтіп кіріп көрсем, ИП деп қойған екен, ИП-ларға да кіруге болады екен, бірақ ол кезде витринаң болуың керек екен. Магазиннің, дүкеннің әдемі суретке түсіріп жібересің, іші сыртына. Соған бола менікі отказ болған, бір-екі рет 6 айдың ішінде жіберіп көрдім. 2021-де негіз кірдім. 20-да кірдім, 20-ның басында ма сондай. Отказ 2 рет болды 6 айда. Ақырын үшіншісінде ИП-лардікіні оңайластырыпты. Содан кейін кірдім ғой үшінші неткенімде. Уже Каспийге кірдім. Иә. О жерде кіргеннен соң уже қарасам, мынандай қиыншылықтардан кейін ана Каспийға кіргеннен соң өзіне өзі заказды келіп түсуі, бірінші заказды келіп тұру, азанда тұрсаң 3-4 заказ тұру дегендерді көрсе, вообще қуану, адам звондамай тұрып сатып алады. Күні-түні сенің магазинің, мысалы, адамдар көріп тұруы мүмкін, еще о жерде гарантия барын сездім, мысалы, Каспийдің өзі гарантия болып тұрады да. Доставкалар автоматизация болған, яғни сен просто келіп түскен заказды орап дайындап қоясың да, арнайы складына жеткізіп бересің. Ана жерде сөйлесіп отырмайсың. Енді бастап атқан бизнесмендер үшін үлкен мүмкіндіктерді көрдім. Каспийға магазиніңді привязка жасайсың, ары қарай уже біраз автоматизация болады. Соны көрдім, сондай мүмкіншілікті көргеннен кейін, мына жерде, значит, товарды көбейтіру керек деген шешімге келдім да. 2021-2020-де серьезный айналыса бастадым ғой Каспиймен. Уже Каспийға кірдім. Қазір Вайлбриспен де айналысасың сен? Вайлбристі бастағаным 2021-де Вайлбристі бастаған едім. Оған не? Мысалға, мен нені қарадым да, ресейліктер Қазақстанға кіріп жатыр. Вайлбрист әлі онша қатты кірмеген еді, ол кезде Астана арқалы ең бірінші складын ашқан. Сөйтіп регистрация өтті, мынандай онша ол кезде түсіндіретін адамдар болмады, не болмады Вайлбристте. Үйтіп ресейліктердің көрсету регистрация бойынша, сол бойынша өттім да, біраз қателіктер кетті. Сол бойынша жұмыс істеп кете беріппін мен. Біраз заказ, 50-60 заказ жіберіп тастасам, маған ақша онша түспейді, сөйтіп жібере бердім заказдарды, бір күн түсетін шығар деп. Шоттан ин нөмір жазатын жерге мен бин нөмір жазып жібергенім де қателесіп, басқа үлкен компанияның халқыма сол арқылы маған ақша келіп түспеген бірінші аккаунтым. Екінші аккаунтым өзімнің ин нөміріме ашылған, нормальный ашылған. Ол жерден мен жаңағындай мынаған бола, мынадан да қорқып қалдым да, біраз заказ жіберіп тастадым біріншісінде. Екіншісінде онша нем болмады, мотивациям болмады. Бірақ екіншісінден де бір 20-25, 7-8-де аккаунт болды. Осы менің айналамдағы інілерімнің де, өзім балдыздарымның да аккаунттарын ашып тастаған негізі Вайлбристте. Көбінде қателік кетті басында жаңағындай. Қазір енді соңғы аккаунттарымнан бірі тоғыға аштым. Ол жерде өзім қызығуға, өзім нөлден бастап қосып, тартып алып, бұнда жақсы жұмыс жасап жатырмыз қазір. Бір аптаның ішінде бұл аккаунтта 32 заказ, 30-ы кетті, 2 заказ. Бір аптаның ішінде. Бір апта болды ашқанымызға. Бұл жерде яғни функциясы бар. Дайын товарды сен нөлден бастап қосып отырмай, протестировать етіп көруге болады. Уже кішкене более-менее бұрынғы қателіктерінен біліп уже. Қателіктерді түсініп, жаңағындай өзіміз команда болып айналысып жатқаннан кейін әртүрлі фидбекті балдар алып келеді. Ана жақтан, міне насихат деген жігіттер бар, серьезный түрде немен айналысып жатыр. Осы кезге дейін 700-дей заказ жіберіп тастады бір аккаунтымнан. Ірі телевизор сату, анау сату, мынау сатумен айналысады қазіргі. Жаңағындай сабақтармен, нелерге де үйретіп жатыр. Жалпы осылай Вайлбристке келуіміздің тарихы осындай болған ақырын.
Осы сату кезде енді осы мысалы көп нәрсемен айналысасың, сабақта үйретесің аха. Сабақты да негізге неміз Бекзат мынандай біздерде негізгіміз біздердің өзіміздің бизнестен басқа уақытта өзіміздің кішкене уақыт болып қалады, соны біздер көмек ретінде өзімізге дополнительный не табу мақсатында да осы 2 сағатқа курсымыз бөлінеді. Оның өзінде де 3-4 адамды нетіп күшіміз келгенше оқытып жатырмыз. Вальбрис бар, Каспий бар, міне Озонда жақында Құдай қаласа қосылайын деп жатыр. Өзіміз жіберіп үйреніп процесстарды қателік жіберіп алғаннан кейін біздер ары қарай көреміз. Барлық заттан бірінші қателіктен бастайды. Қателік көбірек жіберсең, мысалға қателік көбірек жібергенде енді бұлар бастапқы адамға қиын болады да, бәрібір капиталында ақша енді нөлден бастайтын адам жесткий қателіктерді қатты жіберіп алса көңілі суып қалады. Ал біздер сияқты бұрыннан бизнесте жүргендер олар біледі, қателікке сәл-пәл дайын болады. Мысалға 100 мың, 200 мың, 500 мың жоғалтуды нормальный деп қарайды да. Ал нөлден бастап жатқан адамдарды сол қателіктерді алдын алу үшін біздер өзімізде қателіктерді тәжірибеден өткізіп көреміз. Нормальный ол қателік өсу үшін қадам да. Жаңа мысалы айттың ғой, басында товар жібердім 50-60 Вальберске. Иін дұрыс жазбадым. Сол кезде қанша ақша жоғалды, көңіл күйің қалай болды? Ол мен 3-4-4-тен 5-5-тен Астананың өзіне жіберіп тұрдым. Ол товарды жаңа просто заказ келіп түссе қона беретін едім ол жерде. Жібере бердік, жаңағы лайтбокс, фотобокс суретке түсіретін, қазір фотобокс десең шығады. Сол нәрселерге, софтбокс, сол нәрселерге көп қызығу болды адамдарда. Сол нәрселерді көбірек жібердік. Енді складта көп та, оны бір алғанда мен 300, 400, 40, 50 штук Қытайдан алғаннан кейін біздерге арасында аптасына 2-3 жаңағында жіберіп тұрғаннан кейін білінбейді кетті мен үшін. Басқалар үшін есептеп қарағанда 3,5 миллион, 5 миллион ішінде жаңағындай тауарлардың сатылымы алынғаны білмеймін, ол 1,5 миллион, 1 миллионның тауары шығар былайынша минусқа кетті деп есептегенде. Ал негізі оны біздер 5 мыңмен индирайвермен неге жіберетін едік? Астанаға жібереміз. Еще 5 мыңмен каждый заказ, 5 мың, 10 мың даже. Олар дополнительный қызметке болады ақша төлеу керек те. Индирайвер барып просто доставка дейді да, мен күтіп тұрғаныма еще ақша аламын деп, тағы да 5 мың алатын еді. Әрбір заказды 10 мыңмен жібергенбіз. Бұлайынша есеп қарасаң 5 миллионның несінде де. Бұлай негізі ол жерде басына бастапқанда пайдаға емес, минусқа кеттің ғой неге? Басынан бастағанда минусқа кеттік ол жерде. Бірақ менде уже табыс көзі болып тұрды да ол кезде. Мына жақта Каспий істеп тұрды. Мына жақта өзімнің интернет-магазинім бар. Сату кезетке привязка жасағам, фотобокс кезет деген. Яғни фотобокс кезеттің ішінде 450-дей товар бар. Ол жақтан да прямо сауда болып тұрды. OLX-та 600-дей объявлениямыз бар. OLX-та 3 аккаунтымыз бар. Bir аккаунттың өзінде 650-дей. Қазір енді азырақ қысқарттық. Жалпы 3-4 OLX аккаунт, сату кезеттегі аккаунтымыз, кішігірім неміз бар, жаңағы Instagram аккаунтымыз бар. Сол каналдар арқылы продажа болды, бұны жауып кетіп тұрды. Бұл уже келесі қадамдағы кіргізу точкамыз, кіргізу каналымыз болған. Минусқа кетуге бұлайынша дайын едік біздер. Болашақты ойлап тұрып, бұған қадам қоя бердік. Мына жақтағы пайдалар вообще жауып кетті мысалға. Жауып кетті, білінбейді кетеді бұндай нәрсе. Ешқандай бір қысылу, нету деген болмады мысалы. Түсінікті. Енді осы мысалы жаңа командамыз деп тұрсың ғой. Осындай команданы жақсы өзіңе мықты жұмыс істейтін команданы қалай өзіңе қарай тартып әкелдің? Бұларды қайдан таптың, или өздері келді ме? Бұлар енді бір-бірімізде бұл жерде команда болғанда бір-бірімізде нететін мынандай ғой, peer-to-peer деген нәрсе бар. Программисттардың арасында peer-to-peer деген бір-бірімен байланыста, бір-бірімен білім алады да бұл жердегілер. Әрқайымыз әр жақта, біреуміз складта жүріп келеміз, біреуміз мына жақтан интернеттен мәлімет, әр қайсы практикалық өзінің тәжірибесіне білмей жатқанын бір-бірімізге үйретеміз бұл жерде. Мысалға, сондай бұл жерде командамыз, сондай peer-to-peer деген нәрсе бір-бірімен байланыс арқылы білім алады. Яғни тәжірибеден келіп шығып, әбетке дейін тауар заказ жіберіп келеді, қателіктер болуы мүмкін, идеялар болуы мүмкін. Бәріміз бір дастарханның үстінде чай ішіп, или офиста отырып, талқылап, мына тауар зор кетіп тұрды. Мына тауар барахолкада жоқ болып қалды деген сияқты. Сондай нелер болады. Бір-бірімізден білім аламыз. И осы алынған білімдер, басып өтілген тәжірибелер енді бастаймын деп жатқан кісілерге біздер көмек ретінде уақытымызды бөлеміз. И уақытымызға өзіміздің қоятын ақшамыз бар. Сол кішігірім. Основной біздер
бизнес жасап жатырмыз да, товарный бизнес. Вальбрестің мәселесіне келетін болсақ, былайынша біздер Қазақстанға рубль кіргізіп жатыр, ақша кіргізіп жатырмыз да Қазақстанға. Былайынша қарасаң, қарапайым кесекті де сатып, Астананың кесегін сатып, ақша кіргізіп жатырмыз. Ол да бәрібір елімізге көмек. Қытайдың тауарын жарайды, ол анаяқтан алып, мынаяқта сатармыз, бірақ Қазақстанның тауарына экспорт етуге зор мүмкіндік болып тұрды да Вальбрес. Шетке біздер Қазақстанның өнімін шығарып жіберуіміз керек. Басқа мемлекеттерге. Басқа мемлекетке өзіміздің өнімімізді шығару. Как раз қазір өндіріс ашсақ, не ашсақ, сол мүмкіндіктерден көріп жатырмыз. Енді TikTokқа, YouTubeқа кішігірім жас балдарға қызығады да бизнеске, бірақ қорқу бар. Сол кішігірім видеоларымызды, кеңестерімізді беріп тұрамыз. Өзіміздің істеген нелерімізді, қателіктеріміз туралы өмірлік тәжірибелер бар. Енді мысалы қазір көп адам біреусі мысалы жаңағыда айтып отырсын, минусқа түстім басында да 1,5 миллионды. Қазір осыны көп адам негіз былай қарасаң базарда отырып бұрындағыдай сауда жасау болашаққа қарасаң мүмкін емес жағдай. Ешкім олай істемейтін сияқты да. Интернетпен не үшін жасау керек, мысалы болашаққа қадам ертерек не үшін жол ашу керек. Сосын болашақта мысалы Каспий қазір мықты ғой, осы сияқты қандай зат болашақта мықты болады дейсің осы 1-2 жылда? Енді маркетплейстерді қарасақ, бұл Каспийдің өзі қандай удобство беріп тұрды дейік. Сатушыға және сатып алушыға. Мысалға сатып алушыға ол базарға барып, өзі базардан көп адам нетіп арасында жүріп сатып алғаннан көре интернеттен бір кнопканы басып, оның үстіне 0 теңгемен сатып алса, үйіне дейін доставканы алып келсе, еще оны қаласа возвратта жасай беретін мүмкіншілік бар да, онда ұнамаса, егер товар көңілінен шықпаса, бірден қайтарып жібереді. Ол мүмкіндікті беріп тұрғаннан соң, ол даже базарда возврат жасамайды, бірақ Каспий возврат жасап береді. Сол мүмкіндікті беріп тұрғаннан соң, сол мүмкіндікті көріп тұрған адамдар ол көбірек Каспийдан заказ беріп жатыр. Қазір статистика бойынша базардан да арзан да кейбір товарлар көп адам Каспийдан сатып алып жатыр. Даже міне салфетка, памперс қазіргі уақытта картошка, пиязды да қараса, Магнум кіріп қойды, ар жақтан сатып жатыр. Интернеттен көп 700-800 килограмм күніне өтіп жатыр. Бүйтіп аналитикасını қарасаң неден Магнумдарды. Ол деген сөз болашақ ол түсіп бара тұрған жоқ, жаңағылардың аналитикасы көтеріліп бара жатыр. Сол жаққа интернет мықты болып бара жатыр сонда. Соны үйрену керек. Білімсіз жаңадан бастаған адам білімсіз, тәжірибесі білімсіз ғой, енді білімсіз маржа табу қиын қазір. Ал бұрынғыларға келетін болсақ, динозавр дейміз ғой, олар уже ақшаның күшімен 5 миллиард, 10 миллиарды бар, үлкен фуралармен товар кіргізгеннен соң олар ақшаның күшімен өзінің бизнесін ұстап тұрды. Ақшаның күшімен, обороттың күшімен олар үлкен көлемде товар алып келеді. Соның күшімен ғана білімі жоқ, анандай маркетплейстердің білімі жоқ болса да, интернеттің білімі жоқ. Бұрындағы ақшасы бар ғой. Ақшасы бар ма? Бұрындағы ақшасымен олар ұстап тұрды. Ал қазіргі нөлден бастайтын адамдар білімсіз маржаға шығу өте қиын. Конкуренция жоғары болып тұрған уақытта білімді өте талап етеді. Қалай сату керек? Менің клиенттерім қай жерде? Бизнестегі өзі көбірек сату және қымбатырақ сату ғой негізгі несі. Мысалға складты көбейту үшін, нету үшін білім керек о нәрселерге. Сосын қазір көп жастар бизнес бастағым келеді, бірақ қалтамда ақша жоқ дейді. Қалтамда 0 теңгемен бастауға болады дейді. Соны бір саған келіп, бір адам мысалы ақшасы келіп, оборотқа бір ақшасын салып кішігірім, сонымен ары қарай жалғасып кеткен қазір нормально жұмыс істеп жатқан адамдар болды ма? Әрине болды. Міне мысалға 0 дегенде екі нәрсені түсінуге болады да, әке. Мынандай 0 деген қандай 0? 0-ден бастау керек дегенде кейбір адамдардың ақшасы бар, бірақ білімі 0 болуы мүмкін. Кейбір адамдардың ақшасы жоқ, бірақ білімі бар болуы мүмкін да. Основной, егер сен ақшаң болып тұрып, білімің 0 болса, сен бар 1-2 миллион көп адамның түсінігі ақшам болса болды, бизнес бастап кете берем дейді. Әсіресе бизнесті бастап көрмеген адам солай ойлайды. Негізінде ондай сен 2 миллион, 3 миллион салып тұрып, әлі бұрын соңды бизнес жасамай тұрып, жаңағы ақшаға сеніп бастасаң, сен 99% әлі ол жұмыс үйренбегенсің, білмейсің, сырттай просто бастаса болды, сауда болып кете береді деп ойласаң, ол банкротствоға 99% кетесің, о нәрсеге қайтып жоламайтын боласың. Тәжірибеден мәлім, менің досым, мысалға Түргенде тұратын еді, өзінің несіне келіп тұрып, осы локация бойынша, мысалға
кесе шайнек сондай нәрселерді оптом бір 200 мыңға стройкада жұмыс жасайтын еді, зарплатасын алып базарға, қарапайым базарға апарып қойып, ол просто өтеді деп ойлаған. Өзі өтеді деген нәрсе өтпей қалады. Өзі өтеді деп контейнер алды, пачка жаңағындай тауарларды алды зарплатасына. Вообще бір штук та сатпадым. 500 теңге жол кірайға таппай қалдым дейді да, мысалға. Ол да мысалға білімсіздіктің несі. Қазір ондай нәрсе жүрмейді. Офлайннан көре онлайн мықтының уақыты да қазір. Онлайн мықты болу керек қазір. Сенің тауарың жоқ болса да тауар сатуға болады. Ол деген сөз келіп түскен заказды амалдап досың бола ма біреуге инвестиция құйып тұрып, мынанша маржа болып тұрып, саған 20%-ні беремін, заказ келіп тұрыпты уже деп. Бір бастапқыда білімің болса, сөйтіп те ақша табуға болады. Келіп тұрған заказды ақша алып тұрып бастап, кейін өзіне қайтарып беріп ақшасын, үстіндегі пайдасына дополнительный товар алатындай. Басында сонда аз ақшамен бастау керек қой негізі. Аз ақшамен, баспалдақтың біріншісіне 0 теңгемен, ләжі барынша 0 теңгемен ақша жасауды бастау керек. Мысалға, көп нәрселер бар да, біреудің тауары бар, біреудің тауары жоқ. Просто осының клиенттері қай жерде? Білу үшін білім керек та. Осы адамдардың клиенті қай жерде? Мысалы, мебель істеп шығаратын цех бар, досы, танысы болуы мүмкін. Енді олардың клиенті қай жерде основной? Соны креативный ойлана білу керек. Каспий кезетте отыруы мүмкін, сондай жерде отыруы мүмкін, OLX-та. Просто алып, ерінбей сүйретіні 200-300 теңгемен OLX-қа болса да, бастапқыда жіберу керек. Ипың жоқ болса да, мысалға. Мысал үшін осы. Сен себебін істесең, ары қарай келеді. Себебін істеме, просто жата берсең, себебі дегенде де именно қазір мен фотошопты үйренсем, мен айына $5000 табамын деген о қателік. Себебі болғанда да шындыққа жанасу керек. Кім 5000 тауып жатыр? 200 мың, 100 мың, азынан бастау керек қой. Содан жоғары адам себебі көбейе береді табысы. Сондай болады. Дұрыс. Керемет, осындай білім беріп, мысалы, осылай айтып атқаныңа екінің бірі бұлай айта бермейді, қорқа береді, осындай, мысалы, поддержка беріп атсың десең жастарға, мысалы, бізде өзіміз жаспыз, бірақ қаншама адам қазір интернетке құлшынып, прямо андай, ютубта күнде іздейді ғой негізі, бұлай қарап тұрсың. Ютуб телевизор қалды да қазір. Ютубтан бәрі іздейді. Өзің бір Озон туралы или жаңа Вайлберс туралы үйренгің келсе, Каспий туралы үйренгің келсе, сразу ютубқа жазасың. Ешкім барып андай бүйтіп мұғалім іздеп жүрмейді, көше аралап. Керекті нәрсеңді жазсаң болды. Сол үшін осындай сұхбат рахмет. Енді осы сөзіміз көп ұзамай, мына жастарға, үлкен кішілер келіп үйренгісі келеді. Көбі қазір Каспийді, Вайлберсті үйренгісі келеді да, соларға бір алға деген андай поддержкаң қандай, қалай бастау керек, соны кішкене бір түсінікті қылып айта кетсең, қалай бастаған дұрыс? Енді бастаған дұрыс. Қазір қандай ИП-дан қорқатын адамдар бар да. Бірінші, әлі ИП-ны ашпай тұрып, қалай жабу керек туралы сұрайды да, қорқынышты нәрсе де бұл. Негізінде ИП-дан кейін қалай ашам десе, ол нормальный. Бірақ ол енді оны да кінән нетуге болмайды. Қандай жерде өссең, жаңағы негативтардың, сенің аудиторияң бизнеске емес, тек қана не адамдардың жанында өскен болсаң, пікірің де солардікіндей болады да, сразу негатив нәрселерді ойлап кетесің. Негізінде ИП ашпай тұрып та, қазір қиындатпай тұрып, бизнес бастауға болады. Каспийда даже. Оның үшін арнайы аккаунттар береміз, бастапқы жол көрсетіп жібереміз, картасын береміз. Сен қазір қаражатың жоқ болса, осы нәрселерді сатуға болады. Каспийдің өзінде қазір ірі маржалар пашти қамады, енді бастағандар көбі мелчокты нәрсе, 1000 теңге, 2000, 5000. Соның аралығындағы нәрселер. Бірақ осыған шығып үлкейтіп жолдары бар, үлкейтіп кететін жолдары. Бұл сіз айтып тұрсыз ғой, бұл тәжірибе жинап алады. Ар жаққа барып уже үлкен суммаға келгенде опытпен айналысады. Опытпен алып кетеді ары қарай. Мысалы, қандай жолдардан жүріп өту керек бірінші бастаған уақыттары, қандай жолдарда опасность бар мысалға, соларды көрсетіп, нетіп жіберуге күшіміз жетеді. Өзіміз осы жолдардан өткеннен кейін. Енді бастаушыларға, мысалға, өзімізден тәжірибеден кеп тұрып, ИП ашпайда арендаға аккаунт береміз, курстарымыз бар, Вайлберске, Каспийдікі, үйретіп жібереміз. Ары қарай оның үлкен мақсаты болу керек. Главный, үлкен склад құрам, Қазақстанның түкпір-түкпірінде мысалға партнерларым болады деп, сет жасап жіберемін дегенде, өзінде мида ограничения болмау керек. Ограниченияны алып тастауға да көмектесеміз, Құдай қаласа. Ол
қиын емес, егер ниеті болса болды, адамның ниеті болса болды. Қорықпау керек. Иә. Сол болса болды, көмектесеміз. Рахмет Нұрлан мырза. Осымен сұхбатымыз тамам. Бүгінгі сұхбат Нұрлан мырзамен аяқталды. Егер сұрақтарыңыз болса, осы жерге комментарияға жаза кетіңіздер. Номері керек болса, төменде комментарияға жаза кетіңіздер. Келесі видео кездескенше, ассаламағалейкум, рахматуллахи баракат. Жақсы.